Ұлыбритания премьер-министра Тереза Мэйдің Брекзиттен кейін корольдікте тұратын европалық азаматтарға берілетін мүмкіндіктер туралы айтқан ұсынысына Европарламент мүшелері разы емес. Олар мұндай мәлімдемені өздерінің ашық хатында жазған. Оны депутаттардың төрттен үші мақұлдады. Европалық парламенттің Брекзит келіссөздері бойынша өкілі Гей Верховстадтың айтуынша, Британия ұсынысы мақұлданса, европалықтар корольдікте екінші санатта азамат болып қалады. Ал бұған дейін Ұлыбритания екі тараптың азаматтарына тең құқық беруге уәде еткен. Еске сала кетейік, маусым айының соңында Тереза Мэй Британияда тұратын европалық азаматтарына 5 жылға дейін корольдікте емін-еркін өмір сүріп, білім беру, денсаулық сақтау саласында қажетті азаматтармен тең құқықта болатынын айтқан еді. Директорге қарағанда бүгінде Ұлыбританияда Еуропалық одаққа мүше елдердің 3 миллион 200 мың азамат өмір сүріп жатыр. Ал керісінше корольдіктің Шенген аймағында тек 1 миллион 200 мың ғана азаматы бар.